Оралдық ғалымдар үш өлшемді нысандарды басып шығаруға арналған принтердің 3D форматтағы үлгісін жасап шығарды. Авторлардың айтуынша, бұл құрылғының шетелдік балама үлгілерімен салыстырғанда артықшылықтары көп. Тың дүниенің тылсым сырын тілшіміз айтсын. 3D форматтағы жаңа жоба қытайлық модельдің негізінде жасалыпты. Алайда 400 мың теңге тұратын қытайлық құрылғының құны тым қымбатқа түскені рас. Ғалымдардың төл жобасын жасақтауға небары 89 мың теңге жұмсалған. Әріптерді тез теретіні өз алдына жұмыс жасау кеңістігі де ауқымдырақ. Сондықтан оны болашақтың технологиясы деп толық сеніммен айта аламыз, дейді жоба авторлары. Мысалы, құрылыста жобаларды компьютерде алдымен жобалап, сосын осы принтерлармен басып, жаңағы керек жерлерін көрсетуге болады. Басқа аналогтармен салыстырғанда біздің принтердің жылдамдығы өте үлкен, және де жұмыс аумағы әдеттегі қарапайым принтерлары қарағанда үлкен болып саналады. Ізденімпаз жастар жыл соңына дейін 3D үлгісіндегі тағы 5 принтер жасақтауды жоспарлап отыр. Өнімді сериялы түрде өндіріске енгізудің бизнес жоспары да дайын тұр. Айта кетерлігі, енді жасалатын принтерлерге қажетті қосалқы бөлшектердің сызба нұсқалары осы дайын болған құрылғының көмегімен жасақталмақ. Университетіміздің кампусын жасаған болатынбыз. Былтыр онда осы жобаның 3D-да сыздық тағы бір ерекшелігі, ол да мына энергия үнемдеу шешімдерін табуға болады осы ғимараттағы, және мына сметасын шығаруға болады. Отандық 3D принтерлерді жоғарғы оқу орындары мен мектептер, сонымен қатар жобалау институттары мен сәулетшілер сатып ала алады. Ал онымен қалай жұмыс істеу керектігін тегін үйретеміз, дейді ғалымдар. Өнімнің сертификатын алу алдағы күннің еншісіндегі шаруа. Талғат Серікқалиұлы, Руслан Ғазизов, Қанат Махмұтов, 24 KZ, Оралдан.